Түркістан облысының 6-шы сынып оқушысы шаруаларды қуаңшылықтан құтқаратын жоба жасады. Автор идея 2 жыл бұрын келді дейді. Содан бері қағазға түсіп, макетке айналған бастама болашақта шаруаларды ауыр еңбектен құтқаратынына сенімді. Төлебилік Елдос Елудің алдындағы жай ғана макет емес, автоматтандырылған фирманың сұлбасы. Әзірге жоба жүзіндегі бастама болашақта ел шаруашылығын ілгерілететіні сөзсіз. Автор идея 2 жыл бұрын Қазақстанда қуаңшылық жайлағанда пайда болды дейді. Бұның барлығы телефон арқылы іске асады. Ең алғашында бұл жерге кіреберіс жерінде шлагбаум тұрады. Ол алдына мал келген кезде автомат түрде өзі ашылып, өзі түседі. Мына аппарат малдарға жем шөбін уақытылы беріп тұратын. Бұл да телефон арқылы батырман басқан кезде автомат түрде өзі дән себіледі. Жас ғалымның жетекшісі болса, жобаны өмір бойы дамыта беруге болады дейді. Өзгерістер қазірдің өзінде зерттеліп жатыр екен. Қораның төбесіне шөптерді өсіріп, сол шөптерді бір 7 күндік, 5 күндікте орып алып, сол жерден алып малдарға беріп тұру. Соны дамытсақ дейміз. Төлебидегі нөмірі 6-шы мектептегі жас ғалымдар қатары Елдос Елумен бітпейді. Ауыл балаларының ғылыми еңбектері көбіне ауыл шаруашылық бағытында дейді білім ұясының басшылығы. Өсімдіктерді өсіру, оларды көгалдандыру мақсатында түрлі қала, ауыл елді мекендерді көгалдандыру бойынша жобаларымыз бар. Және де мынау жануарлар бойынша жануарларды асыл тұқымды көбейту түрлі жобаларымыз бар. Айта кетейік, ақылды ферма жобасының иесі ғылыми еңбегімен алда республикалық бәйгелерде бақ сынамақ. Назерке Күбасова, Нұрболат Әмір, Түркістан 24.